Көкшетауда бір ай бұрын өртенген қоқыс полигоны әлі бықсып жатыр. Полигонның рұқсат мерзімі әлде қашан бітсе де, жал-жал болып, үйілген қатты қалдық жылдар бойы жойылмай жатыр. Бәрінен бұрын полигонға жақын орналасқан елді мекеннің тұрғындары ащы түтінмен қолаңса еске тұншығып әбден қиналдық дейді. Тақырыпты өңірдегі тілші тарқатады. Көкшетаудың іргесіндегі Краснояр елді мекеніндегі қоқыс полигоны үйлерге тым жақын орналасқан. Бір шақырымға жетер жетпес. Мұнда қоқыс төгу өткен жылдың аяғында тоқтады, бірақ полигонды жою әлі аяқталған жоқ. Тұтанған өрт болса, бір айдан бері сөнбей бықсып жатыр. Оның зардабын тұрғындар көруде. Полигон өте қолайсыздық туғызып тұр бізге. Бір кішкене жел болса болды, жел соққан жақтан түтін шығады, жаман иіс келеді. Өте қиын. Міне бүгінгі ғана жел жоқ. Тиштір, жай күндері түттің астында боламыз. Қазір қоқыс төгіп жатқан орында талапқа сай емес, мұнда да жиі өрт шығады. Жалпы облыс аумағында 132 қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны бар, бірақ оның тек 24-інде ғана тиісті құжаттары түгел. Настоящий момент в городе нет ни одного законного полигона. Қазіргі уақытта Көкшетау қаласында жұмыс істеуге рұқсаты бар бірде-бір қоқыс полигоны жоқ. Қалдықтар ескі полигонға шығарылып жатыр. Бұл заңсыз, экологиялық талаптар бұзылуда. Сондықтан қоқыс шығарушы компанияның қызметіне қатысты тексеріс жүргізіп жатырмыз. Ал компания басшысы бұл қадамға амалсыздан барып отырмыз деп ақталады. Жауапты мекемелерге талай хат жолдадық, нәтижесіз дейді. Қазір Көкшетауда аумағы 40 гектар болатын полигон құрылысының жобасы әзір. Алайда қатты қалдықтарды төгетін жер әуежайдан 15 шақырым қашықтықта болу керек деген талап енгізілгенде жоба іске аспай қалды. Жаңа участок таптық Зеренді ауданында, Көкшетау-Петропавл трассасында. Сол жерде аламандығын берсе корректировкасын жасап, осы бюджетный комиссияда ақша бөлінді. Соны жасап, сосын ПСД-сін өткіземіз, содан кейін. ПСД-сінен кейін жұмыс басталды. Ол енді бір жылда салынбайды, екі жылға созылады. Осылайша Көкшетаудағы полигон мәселесін жою үшін уақыт керек. Облыс орталығынан бөлек өңірдегі 10 ауданда да қоқыс төгетін заңдастырылған орын жоқ. Ол полигондарды ашу үшін қыруар қаражат пен уақыт қажет. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Көкшетаудан.